Мұз қалыңдап, су көлемі асылған өзен көлдердегі балықтар құтқарылып жатыр. Осыдан бірер күн бұрын балық шаруашылығы инспекциясының мамандары мұндай жұмыстарды Есіл жайылмаларының бірінде жүргізіп, ауланған 5000 балықты өзеннің негізгі арнасына жіберген. Кеше тағы 2000 тіршілік иесі құтқарылды. Толығырақ әріптесім Алдияр Айтбаев баяндайды. Бұл Есіл өзенінің 4-ші учаскелік жайылмасы. Көктемде ерген қар мен жаңбыр суы осында кеп жиналады. Тиісінше балықтарды Есілден үйірімен ажырап, осы жерде мекен етеді. Бірақ қақаған қыста қалыңдаған мұздың салдарынан ауа жетпей, су жануарларының өмір сүруі қиындайды. Мұның алдын алу үшін бүгін жайылмада арнайы құтқару жұмыстары жүргізілуде. Таңғы сағат 9-да балық шаруашылығы инспекциясының мамандары жайылмаға тор тастаған. Араға 4-5 сағат салып, 200-300 метр болатын ау шығарылып жатыр. Іліккен ірілі ұсақты балықтардың санында есеп жоқ. Қазір мамандар тіршілік иелерін екіге бөлуде. Денелеріне зақым келген және әлсіз балықтар базар сүрелеріне жөнелтіледі. Ал қалғандары жаңа мекенге жіберіледі. Лед зимний период толще становится. Мұздың қалыңдауы мен су көлемінің ысылуы көктемде балықтың қырылуына әкеп соқтыруы мүмкін. Мәселен, біз тұрған жердің жалпы тереңдігі 1,5 метр, ал мұздың қалыңдығы 80 сантиметрді құрайды. Бұған дейін осы аумақтан 5000 балық аулап алып, Есіл өзеніне апарған болатынбыз. Балықтар қыстыгүні жайлы өмір сүру үшін мұздың астындағы су деңгейі 2 метр болуы шарт екен. Рыбу, которую мы выловили, в очумированном водоеме, будем выпускать в основной водоем, это на реку Исин. Он проточный. Балық шаруашылығы инспекциясы мамандарының сөзінше, су жануарларының орнын ауыстыру барысында кейбірі өмір сүруін тоқтатады. Бұл шамамен 20%. Тіршілік иелерінің мертігіп қалуы қамыс арасында, не тасымалдау барысында денелерін жарақаттап алуына байланысты. Ал бүгін Есіл ағысына жіберілген балықтардың 95% тіршілік етуді жалғастырып кетті. Инспекция мамандарының айтуынша, бұл жақсы көрсеткіш. Алдияр Айтбаев, Александр Янсен, муниципалдық телеарна.